Армысыздар, құрметті әріптестер, құрметті көрермен, Қазақстан Республикасы президенті жанындағы орталық коммуникациялар қызметінің ақпараттық алаңына қош келдіңіздер. Добрый день, уважаемые коллеги. Мы продолжаем прямую трансляцию с информационной площадки службы центральных коммуникаций. Біздің бүгінгі баспасөз мәслихатының тақырыбы кәмелетке толмағандар арасындағы қауіпсіздік және құқық бұзушылықтардың алдын алу мәселелері. Тема пресс-конференции о безопасности и профилактике правонарушений среди несовершеннолетних. Еліміздің бас медиалаңының құрметті спикерлерімен таныстыру өтейін. Сұлтанбаев Қайсар Әбілекұлы, Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігі әкімшілік полиция комитетінің төрағасы. Сонымен қатар залда Медетбекова Меруерт Асқарбекқызы, Қазақстан Республикасы Оқу-ағарту министрлігі тәрбие жұмысы және қосымша білім беру департаментінің директоры бар. Қайсар мырза, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет. Қайырлы күн, құрметті журналистер, телекөрермендер. Бүгінгі таңда балалардың құқықтары мен заңды мүдделерін қорғау және оны қамтамасыз ету мемлекет пен қоғам алдында тұрған басым міндеттердің бірі болып тұр. Осы бағыттағы жұмыс Ішкі істер министрлігінің ерекше бақылауында. Балалардың құқықтарын қорғау мақсатында Ішкі істер министрлігі заңнамалық актілерді тұрақты негізінде жетілдіріп отырады. Соңғы жылдары жыныстық қылмыстар үшін жауапкершілік айтарлықтай күшейтілген. Жыныстық сипаттағы зорлау және зорлық-зомбылық әрекеттері аса ауыр қылмыстар санатына ауыстырылды. Енді жыл есебінде есептесек, бұл жазалау шарасы 15 жылдан 17 жылға дейін бас бостандығынан айыруға дейін көтеріліп отыр. Тараптардың татуласу мүмкіндігі алып тасталған. Жаза мерзімдерінің төменгі және жоғарғы шектері өмір бойына бас бостандығынан айыруға дейін ұлғайтылды. Кәмелетке толмағанға қатысты ата-анасының өгей әкесінің, я болмаса өгей шешесінің немесе оны тәрбиелеу жөніндегі міндеттер жүктелген өзге адамдардың зорлық-зомбылық жасаған үшін қылмыстық жауаптылықта енгізілді. Педофилдер енді кешірім жасау және мерзімінен бұрын босату құқығынсыз қауіпсіздігі барынша жоғары мекемелерде ұсталатын болады. Мұндай қылмыстарды жасырған адамдарға қатысты 6 жылға дейін бас бостандығынан айыру қарастырылған. Қабылданған шаралардың нәтижесінде соңғы 5 жылда кәмелетке толмағандарға қатысты қылмыстар саны 6%-ға қысқарған болатын. Аталған сонымен қатар 2023 жыл бойы елімізде кәмелетке толмағандарға қатысты жасалған қылмыстардың саны өкінішке орай 22%-ға өсіп отыр. Аталған динамиканың бір бөлігі Ішкі істер министрлігінің кәмелетке толмағандардың қатысуымен болған барлық оқиғалар бойынша сотқа дейінгі тергеп тексерулерді міндетті түрде жүргізу туралы тапсырмасымен байланысты екенін атап өткен жөн. Сондай-ақ өткен жылдың басында қолданылған карантиндік шектеулер мен ағымдағы жылы кәмелетке толмағандар қатысты қылмыстардың өсуіне және жол көлік оқиғалары да себеп болып отыр. Соның ішінде тағы да жыныстық қылмыстар және ауырлығы орташа, бұзақылық және денсаулығына ауыр зиян келтіру сияқты қылмыстардың түрлері әсер етті. Кәмелетке толмағандардың жыныстық қол сұғылмаушылығына қарсы қылмыстардың жалпы санының 30%-ы ерікті түрде жыныстық қатынасқа түсу нәтижесінде жасалған. Бұл жерде 16 жасқа толмаған адаммен жыныстық қатынас туралы. Денсаулық сақтау органдарымен салыстырып тексеру барысында полиция 69 қылмысты анықтады. Бұл жасөспірімдердің жыныстық өмірді ерте жастан бастайтындығын көрсетіп отыр. Жасөспірімдер пәтер жалдап, түрлі оқиғаларды атап өтетін жерлерде көп жағдайда ата-аналар тарапының қатысуынсыз және бақылауынсыз алкогольдік ішімдіктерді немесе есірткі заттарын пайдаланады және нәтижесінде қылмыстың құрбаны болады. Тағы бір мәселе ол виртуалды танысу. Көбінесе қылмыстық іс материалдарына сәйкес жасөспірімдер интернетте танысып, әлеуметтік желілер мен мессенджерлер арқылы хат алмасқаннан кейін жыныстық қылмыстың құрбаны болып жатады. Ішкі істер министрлігі құзырет шеңберінде интернет желісінде құқыққа қайшы контентті анықтау, әлеуметтік желілердің беттердің өңірлік қауымдастықтарын, топтардың танысу сайттарын және тағы да басқа мониторингі бойынша іс-шаралар өткізіп отырады. Олар балаларға қатысты қылмыс жасау үшін алғышарттар жасай алады. Жыл басынан бері заңсыз мазмұны бар 20 мыңнан астам шетелдік интернет ресурстар анықталған болатын. Олар бойынша ақпарат мәдениет және ақпарат министрлігінің кибер қадағалау ақпараттық жүйесіне жіберілді.
Sonun içinde 3,5 mıngdan astam bugatталды. Кәмелетке толмағандардың өздері жасаған қылмыстарда осындай жағдайға құсас. 2013 жылдан бастап мындай қылмыстардың саны 60%-ға қысқарып отыр. Алайда ағымдағы жылдың 11 айының қорытындысы бойынша 11%-ға өсті. Негізінен жасөспірімдер мүліктік қылмыстар жасайды. Олардың саны 75%-ға дейін жетеді барлық жасалған қылмыстардың ішінде. Ол соның ішінде ұрлық, тонау, қарақшылық, бопсалау, алаяқтық сияқты қылмыстар. Тұлғаға қарсы барлығы 14% және 5% қоғамдық қауіпсіздік пен тәртіпке қарсы қылмыстар. Олардың жасалуының ең тән себебі ата-аналар тарапынан балалардың мінез-құлқын тиісті бақылаудың болмауы. Статистикаға сәйкес, әр 4 қылмысты кәмелетке толмағандар түнде, я болмаса 23:00-ден таңғы 6-ға дейін ата-аналарымен бірге болмаған кезде жасайды. А негізі ол кезде мынау кәмелетке толмағандар өздеріңіз білесіздер, заң бойынша үйлерінде болу керек. Жыл басынан бастап 91 мыңнан астам ата-ана, сондай-ақ 1600-ге жуық кәсіпкер әкімшілік жауапкершілікке осы мәселелер бойынша тартылып отыр. Жасөспірімдердің қылмыс жасауының тағы бір себебі олардың қолының бостығы, я жұмыста, я болмаса оқуда болмауынан. Бұл бос уақыттың дұрыс ұйымдастырылмауынан болып отыр. Сонымен қылмыс жасаған кәмелетке толмағандардың жалпы санының 55%-ы еш жерде жұмыс істемейді және оқымайды. Елдің әлеуметтік экономикалық дамуы мен қоғамның жаңа сын-қатерлері мен талаптары пайда болатынын мойындауымыз керек. Осы жерде ата-аналарға айтарымыз: бала тәрбиесі тал бесіктен басталады деген қазақта жақсы нақыл сөз бар. Біз ұрпақтарға тәрбиені отбасынан үлгі өнеге көрсетуіміз керек. Бүгінгі күні жұмыс деп, қаражат табамыз деп балаларға уақыт бөлмейміз. Бірақ әдепсіз өскен бала қоғамға кері әсерін тигізетін адам болып отыр. Сондықтан балаларыңызға отбасында көбірек назар аударуларыңызды сұраймыз. Балалар күні-түні интернетте, TikTok-та отырады. Мұнда ең танымал контент зорлық, зомбылық, дөрекілік, әдепсіз сөздер және ортаға ешқандай құрмет көрсетпейтін әртүрлі пранктер көрсетіліп жатады. Сондай-ақ кәмелетке толмағандардың мінез-құлқына жақында танымал болған «Черный двор», «Пацанские истории», «Сержан братан», «Тараз», «Слово пацана» фильмдері де теріс әсер етіп отыратыны өтірік емес. Жергілікті жерлерде идеологияның жоқтығы сезіліп отыр. Экрандарда оң көрсетілетін бағдарламалар жеткіліксіз. Біз бұрын жастарды қарышкер болуға, ұшқыш болуға, тағы да сол сияқты дұрыс бағдар беріп, ал қазір қарақшылар туралы фильмдер тәрбиелеуде. Сериалдарда тек қана зорлық, зомбылық, есірткі, шығармашылық деп аталатын нәрсе ғасырлар бойы қалыптасқан әдет ғұрыптарды халқымыздың рухани дәстүрлерін бұзып отыр. Өз тарапынан полиция қызметкерлері осы фильмдердегі кейіпкерлердің қайғылы тәжірибесінің мысалында қылмыстық әлемді романтизациялаудың салдарын түсіндіреді, бірақ бұл жеткіліксіз. Осыған байланысты өткен аптада біз оқу, ағарту, ғылым және мәдениет министрліктерімен өскелең ұрпақ пен идеологиялық және құқықтық түсіндіру жұмыстарын күшейту туралы бірлескен жұмыстар жасадық. Оқу орындарында қауіпсіздікті сақтау мақсатында Ішкі істер министрінің тапсырмасы бойынша еліміздің әрбір мектебі мен колледжіне учаскелік полиция инспекторлары, кәмелетке толмағандар істер жөніндегі инспекторлар және жедел уәкілдер қатарынан полиция қызметкерлері бекітілді. Олардың міндеттеріне оқу орындарында апта сайын бару, оқушылардың құқықтық санасын арттыру бойынша сабақтар өткізу, бұзақылармен және профилактикалық іс-шаралар ұйымдастыру кіреді. Қажет болған жағдайда материалдар кәмелетке толмағандардың істер жөніндегі, олардың құқықтарын қорғау жөніндегі комиссияға олардың мінез-құлқын қарау үшін жолданып отырады. Кәмелетке толмағандардың істер жөніндегі инспекторлар жолдаған материалдарды қарау нәтижесінде 725 адам ата-ана құқығынан айырылған, 578 ата-ана құқықтары шектелген. Ерекше ұсталатын білім беру ұйымдарына 21, девиантты мінез құлқы бар балаларға арналған білім беру ұйымдарына 198 бала орналастырылды.
Полиция қызметкерлері күн сайын балаларды қорғау бойынша батырлық әрекеттерін жасайтынын атап өткім келеді. Мәселен, жақында Ақтөбе қаласының кәмелетке толмағандар істер жөніндегі инспекторына көмекке мұқтаж екенін халықаралық белгісін көрсеткен жігітті қылмыскерлерден құтқарды. Полиция капитаны Мухаммед Казина бұл туралы жедел басқару орталығына дереу хабарлап, тез келген полиция жасағы күдікті адамдарды ұстады. Екі ер адам суық қарумен қорқыту арқылы жігіттен 1 миллион 300 мың теңге сомасында ақша алып, оған қолына пышақпен жарақат салған анықталды. Осы факті бойынша сотқа дейінгі тергеу жүргізілуде. Ағымдағы жылдың 7 желтоқсанында Семей қаласында учаскелік инспектор 12 жасар қызды мас адамның шабуылынан құтқарып қалды. Күдікті уақытша ұстау изоляторына қамалды, қылмыстық іс қозғалды. Алматыда патрульдік полицейлер мен көлік кептелісінде тұрған көлікте толғағы басталған жүкті әйел құтқарылды. Оның күйеуі патрульден көмек сұрады. Біздің қызметкерлер оларды дереу перзентханаға алып барды. Онда бір сағаттан кейін әйел баланы аман есен босанып алды. Бұндай фактілер аз емес. Бұдан басқа тіпті балалар да полицияға көмек көрсетеді. Мәселен, Астана қаласындағы 49-шы орта мектептің 8-ші сынып оқушысы Заңғар Ниязов айқайларды естіп, қарақшыл шабуыл жасаған әйелге көмекке жүгірді. Полицияны шақырғаннан кейін жасөспірім күдіктінің белгілерін сипаттап, қайда қашып кеткенін көрсетті. Қылмыскер ізін суытпай ұсталды. Сондай-ақ полиция қызметкерлері соңғы айда оқушылар арасында бопсалаудың 6 фактісін анықтады. Мысалы, Ұлытау облысының Сәтбаев қаласында полиция қызметкерлері оқушылар арасында топтық бопсалау фактісін анықтаған болатын. Ересек адамдар кәмелетке толмағандардан, ал олар басқа өздерінен жасы кішілерден ақша жинап отырған. Осы дерек бойынша қылмыстық істер қозғалып, тергеу амалдары жүргізілуде. Жасөспірімдер 14 жастан бастап қылмыстық жауапкершілікке тартылатыны туралы ескерткім келеді. Ата-аналарға айтарымыз, балалардың мінез құлқына назар аударуларыңызды сұраймыз. Баланың басқа мектепке ауысу туралы өтініштер, телефондағы хат хабарларды жасыруы, жиі ақша сұрауы және тағы басқа баланың оқшаулану жағдайларына назар аударып отыру қажет. Егер сіз әдеттен тыс өзгерістерді байқасаңыз, немесе кәмелетке толмағандарға қатысты құқық бұзушылық фактілері туралы білсеңіз, полицияға 102 немесе сенім телефоны 111 нөмірлері бойынша хабарлау қажет. Көрсетілген телефондар бойынша ақпараттық кеңес, психологиялық көмек және қолдау тәулік бойы жүзеге асырып отырады. Баланың тағдыры сіздің дер кезіндегі әрекеттеріңізге байланысты. Ішкі істер министрлігінің тарапынан құқықтық тәртіп мәдениетін қалыптастыру үшін оқушылармен құқықтық тақырыпта сабақтар жиі өткізіліп отырады. Ағымдағы жылы полицейлер, оның ішінде өңірлік полиция департаменттерінің бастықтары оқушылармен 100 мыңнан астам кездесулер өткізді. Оқу ағарту министрлігі мен полиция қызметкерлері қылмыстық әкімшілік жауапкершілікті түсіндіру, құқық бұзушылардың әрекеттерінен қорғау, нашақорлық пен жол көлік жарақаттануының профилактикасы тақырыбында мектептерде апта сайынғы ашық сабақтар ұйымдастыру туралы келісім бар. Балаларға қатысты зорлық-зомбылық жасауға ықпал ететін тағы бір фактор жергілікті атқарушы органдардың қолайсыз отбасылар мен проблемаларды тиімсіз шешуі болып табылады. Ішкі істер министрлігінің тарапынан профилактикалық әсер етудің қолданыстағы тетіктері тек жазалаушы сипатқа ие. Бұл балалардың жағдайын одан әрі ушықтырады. Жыл сайын балаларды тәрбиелеу және оқыту жөніндегі міндеттерді орындамаған үшін 6 мыңнан астам ата-ана әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Полицияның ұсынуы бойынша 700-ге жуық ата-ана құқықтарынан айырылады. Алайда оның пайда болуының әлеуметтік мәселелерін шешпестен қылмыспен күресудің күштік әдістері күтілетін нәтижені әкелмейтіні бәрімізге белгілі. Бұл ретте отбасындағы қолайсыздық ішкі істер органдарының құзыретінен тыс шешілетін әлеуметтік тұрмыстық сипаттағы проблема болып табылады. Қолайсыз отбасылардағы жағдайды сауықтыру үшін кәмелетке толмағандардың тұрмыстық мәселелерін шешу бойынша кешенді әлеуметтік көмек көрсету қажет. Сондай-ақ олардың медициналық, психологиялық қызметтер алуы да қажет болып отыр. Мүдделі мемлекеттік органдарға осындай отбасыларға көмек көрсету туралы тиісті хабарламалар жолдап отырмыз. Жоғарыда айтылғандай балалардың құқықтарын қорғау мақсатында Ішкі істер министрлігі осы салада қабылданып жатқан шараларды үнемі жетілдіріп отырады.
Мәселен, Ішкі істер министрлігі кәмелетке толмағандарға қатысты құқық бұзушылықтарды ерте анықтау мақсатында арнайы іс-қимыл алгоритмін әзірледі. Алгоритм полиция қызметкерлерін балаларға жақындары тарапынан зорлық-зомбылық жасалған туралы әрбір хабарлама бойынша дереу қорғаншылық және қамқоршылық органдарына сондай-ақ әкімдіктер жанындағы ведомстваралық мобильді топтарға көмек көрсету үшін хабарлауға міндеттейді. Бұл топтарға бала құқықтары жөніндегі уәкілдер, мүдделі мемлекеттік органдар, учаскелік полиция инспекторлары кіреді. Балалардың құқықтарын бұзу фактілеріне жедел ден қою үшін WhatsApp чаттар арнайы құрылды. Тәрбие жөніндегі міндеттерін атқармайтын 6000-нан астам ата-ана анықталып есепке қойылды. Тәрбие мысалы жақында Павлодар қаласының кәмелетке толмағандар істер жөніндегі инспекторлары қолайсыз отбасын анықтап, онда 3 бала үшін қарапайым тұрмыстық жағдай болмаған, пәтерде антисанитария, балаларға тамақ болмағанын бәрін анықтап көрді. Алгоритмге сәйкес ақпарат қорғаншылық және қамқоршылық органдарына және бала құқықтары жөніндегі уәкілге берілді. Балалар балалар үйіне орналастырылды. Ата-ана құқығынан айыру туралы материал Павлодар қаласының кәмелетке толмағандардың істері және олардың құқықтарын қорғау жөніндегі комиссияға жолданды. Бұдан басқа жұртшылықтың қатысуымен жүргізілген іздестіру іс-шараларының нәтижесінде біз хабар ошарсыз кеткен 3720 кәмелетке толмаған балалардың 3714-ін анықтадық. Олардың барлығы ата-аналарына қайтарылды. Алтауының іздестіруі жалғастырылуда. Ол Алматы қаласы бойынша 4 бала, солтүстік Қазақстан және Ұлытау облыстары бойынша 1-1 баладан. Қазіргі уақытта мемлекет басшысының 2023 жылғы 1-ші 42-дегі Қазақстан халқына жолдауында берілген тапсырмаларын орындау үшін мүдделі мемлекеттік органдар бала құқықтары жөніндегі уәкіл Динара Болатқызы Закиевамен бірлесіп, жазаны қатаңдату үшін мәселелерін пысықтауда. Кәмелетке толмағандардың құқықтарын қорғау мәселелері Ішкі істер министрлігі үшін үлкен тапсырма болып табылады және біз балалардың құқықтарын кез келген бұзушылықтарына шұғыл шара қолданамыз деп сенім білдіреміз. Назарларыңызға рахмет, баяндама аяқталды. Рахмет. Меруерт Асқарбекқызы, осы бүгінгі тақырып аясында алып қосарыңыз болса, микрофонды әріптестер. Рахмет. Өте жақсы. Өте жақсы баяндап өттіңіз. Біз оқу-ағарту, Қазақстан Республикасы оқу-ағарту министрлігі биылғы ағымдағы оқу жылынан бастап, 1-ші 42-ден бастап, біз біртұтас тәрбие бағдарламасын енгізді. Біртұтас тәрбие бағдарламасы бұл арнайы оқу-ағарту министрлігінің 19-ші 42-дегі 294-ші бұйрығымен бекітілді. Сол бағдарламаның бұйрықтың аясында жаңа сіз айтып отқандай жұмыстардың барлығы жүйелі түрде бізде алгоритм жасалынып, жалпы өзіңіз айтқандай ең бірінші қоғамдағы кәмелетке толмаған балалардың осындай түрлі әрекетке қоғамдағы осындай құқық бұзушылықтар жасаудың ең басты себебі өзіңіз айтып отқандай отбасы тәрбиесі. Міне осы отбасындағы ата-ананың тәрбиесі, міне ата-ана құқы жалпы өзінің ұрпағына қалай тәрбие беру керектігін толығымен меңгере бермейтін ата-аналар бар өкінішке қарай. Міне осы бағытта жалпы мектеп, ата-ана ең бірінші, одан кейін қоғам. Осы үштіктің арасында бала бар. Осы баланың жалпы жайлы ортада сапалы білім саналы тәрбиені меңгеру үшін біз осындай бағдарламаны жасақтаған кезде 8 мемлекеттік органдармен бірлескен жоспар жасадық. Ол бірлескен жоспардың ішінде қазіргі осы құзыретті орган Ішкі істер министрлігі бар, қорғаныс министрлігі бар, денсаулық министрлігі, тағы да басқа 8 министрлікпен бірлесіп, бірлескен жоспарды іске асырып отырмыз қазіргі таңда. Жаңаға айтылып отырған құқық бұзушылыққа байланысты бірнеше жобаларда қолға алынып отыр. Оның үшін айта кету керек, жеткіншектің жеті жарғысы деген әсіресе жобамыз бар. Дәл осы құқықтық мәдениет балалардың жалпы өз құқын
kalay sahtayalada nimesi koku turalı biledi mi degen siyaqta jalpı sauattılığın jan jaqtı osu kuzurlu memleketti organdarmen birlesip oturup jumşa saudamız. Әрине апта сайын бізде сол өзі берілген сынып сағаты бар. Ол міндеттелген сынып сағаты 1 сағат. Одан бөлек сыныптан тыс бізде 36 сағат, 34 сағат сынып сағаты болса, 17 сағат сыныптан тыс сағат бар. Міне осы 17 сыныптан тыс сағаттың барлығына мемлекеттік құзырлы органдар мен ата-аналармен жұмысты қойдық жүйелі түрде. Сонымен қатар қазір 7,5 аса бізде орта білім беру мекемесінде ата-аналарды педагог қолдау орталығы ашылды. Мұндағы мақсат жалпы тұлға болып қалыптасқан біз ата-ананы тәрбиелемейміз. Дегенмен де сол мектептегі ата-ана ретінде ата-ананың рөлін ары қарай өз баласына қалай тәрбие қалай көрсете алады. Міне осы тұрғыдан педагогикалық тұрғыдан біз педагогтеріміз көмек береді. Яғни әр мектепте бұрыш арнайы сыныптар ашылды. Ата-аналар сол жерге келіп жұмыс жасайды. Және де жалпы ішкі істер министрлігіне қарасты жергілікті органдардағы өкілдердің барлығы қазіргі таңда арнайы олар сертификатталған біздің педагогикалық тұрғыдан арнайы сертификатталған тұлғалар болып есептелінеді. Сондықтан да олар балалардың психологиясына өте сәйкес жұмыстарды бірлесіп атқарып жатырмыз. Енді жалпы балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету жөніндегі шаралардың тиімділігін арттыру мақсатында балаларды зорлық-зомбылықтан қорғау, суицидтің алдын алу, олардың құқықтары мен саламаттылығын қамтамасыз етудің алдын алу мақсатында 2023-2025 жылдарға арналған кешенді жоспар бекітілді. Сонымен қатар жоспарда құқық бұзушылардың алдын алудың жаңа тәсілдерін, соның ішінде буллингке қарсы бағдарламаны, балалардың зорлық-зомбылықпен қорғау жөніндегі тәуекелдердің интерактивті картасын әзірлеуді, мектепішілік есепке алудың жүргізу тәртібін 472-ші бұйрыққа сәйкес, құқық бұзушылықтарын психологиялық-педагогикалық сүйемелдеу, психологиялық-педагогикалық қолдау орталықтарын желісін кеңейту, педагогтердің біліктілігін арттыру осы тұрғыда тағы да басқалар енгізу көзделген. Енді сұрақтарыңыз болса, ары қарай айта кетейін. Жалпы бұл бар атқарылған жұмыстардың барлығын айта берсек, ол жасалып жатқан жұмыстар өте ауқымды. Оқу-ағарту министрлігі биылғы ерекшелігі оқу-ағарту министрлігінің жанынан тәрбие және қосымша білім департаменті биылғана ашылды. Сол ашылған департаменттің негізгі жұмысы осы сіздермен отырып бірлесіп жұмысты ары қарай жүйелі, нәтижелі жұмыс атқару. Өзіңіз айтып отқандай, көптеген балалардың тәртіп бұзған кезде бұл мектептен тыс уақытта бұзылады. Яғни үйіне сабақтан барғаннан кейін ата-аналары толыққанды барлық ата-ана бірдей емес қой, біреу жұмыс басты болып, тағы да басқа деген сияқты түрлі себептер болады. Сол жағдайда қараусыз қалған, жалпы өзі бір нақты бір шектеу қойылмаған, енді тәртіпке бас иген қол болмайды дейді ғой, сол тәртіпке бас имеген өкінішке қарай біздің жасөспірімдеріміз сонда кездеседі өкінішке қарай. Міне олардың ең басты дүниесі сол үйдегі ата-ананың рөлі мықтау керек. Әке тәрбиесі, ана тәрбиесі деген секілді. Яғни отбасылық тәрбие бірінші кезекте бұл бірінші тәрбиеміз. Ал қоғамдық тәрбие міне сіздер болып, біздер болып баланы қоғам болып тәрбиелеу тағы да ол біздің негізгі басты парызымыз. Рахмет. Жақсы. Рахмет. Қоярмыз. Құрметті әріптестер, енді біз сұрақ-жауап бөліміне өтсек, сұрақтарыңызды бүгінгі тақырып аясында екі сұрақтан әрбір журналистке. Уважаемые коллеги, мы начинаем сессию вопрос-ответ. Пожалуйста, не больше.